Қазақстанның заңгерлер одағы мен криминологиялық қауымдастығы халықаралық заңгерлер одағының толыққанды мүшесі болып қабылданды. Аталған ұйымның Мәскеу қаласында өткен отырысында бір ауыздан осындай шешім қабылданды. Әрі Қазақстанның заңгерлер одағының төрағасы Рахмет Мұқашев халықаралық ұйым төрағасының орынбасары болып сайланды. Мұның барлығы отандық заңгерлерге көрсетілген үлкен сенім. Оның үстіне енді еліміз халықаралық заңгерлер одағына мүше болу арқылы өзге мемлекеттермен тәжірибе алмасып, құқықтық саладағы әлемнің озық үлгілерімен танысуға мүмкіндік алады. Жиын барысында 40-тан аса шет мемлекеттен келген заңгерлер қазақ еліндегі құқықтық жүйені жеңілдету жолында жасалып жатқан жүйелі жұмыстарға жоғары баға берді. Олардың айтуынша, құқық қорғау саласындағы реформалардан қазақ елі өзгелерден оқ бойы озық тұр. Қазақстанның құқықтық мемлекет құрудағы қадамдары мен отандық заңгерлердің беделінің арқасында бүгін бізге осындай құрмет көрсетіліп отыр. Жиында көптеген елден келген заңгерлер мемлекет басшысының 2050 жылға дейінгі стратегиясына ерекше ықылас танытты. Бұл құжаттың маңыздылығын атап өтті. Шынын айтқанда, шетелдік әріптестеріміз біздің елдегі жүйелі құқықтық реформалар мен оған президент тарапынан көрсетіліп отырған қолдауға қызыға қарайды.